Карантин талаптар қайта күшейтіліп жатқан Алматы облысында блок санитарлық посттар қайта қойылмайды. Облыстың бас мемлекеттік санитар дәрігері Қайрат Баймұхамбетов қатаңдату шаралары түрлі объектілердің жұмыс уақытын қысқартуға ғана әсер етеді дейді. Енді базарлар түскі 3-ке дейін, дәмхана сияқты қоғамдық тамақтану орындары түнгі 11-ге дейін жұмыс істейді. Сондай-ақ бассейндер мен субұрқақтардың жұмысы тоқтатылған. Қазір Алматы облысында коронавирус өсімі 5,5% көрсетіп тұр. Ал өңірде карантин талаптарын жеңілдетуді бастаған кезде бұл көрсеткіш 2%-дан әрі аспаған.